қаламызда қаңғыбас жануарларды зарарсыздандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр айта кету керек иттерді аулау барысында оларға ешқандай зиян келмейді ота жасалған аяқты қоғамға зиянсыз жалпы жағдайы жақсарып шығады в карагандинской области дела қарағанды облысында заралсыздандыру бойынша жағдай қалыпты алайда басқа облыстарда жануарлар туралы бірде бір түсінік жоқ адамдар тендер ұтып алып оларды емдеудің орнына науқас отыр екіншіден біз тек денсаулығында кінәрат бар жануарларды аулап заралсыздандырамыз заңнан аттап кетіп жатқан жоқпыз оксана юдина 30 жылдан астам уақыт ветеринария саласында жұмыс істейді жақында ол мемлекеттік зарарсыздандыру бағдарламасын жүзеге асыру аясында үйсіз жануарларға көмектесе бастаған қаламызда 16-шы мамырдан бастап алпыстан астам жануарға ота жасалды Өші вчера нужно было Өші... зарарсыздандыру бағдарламасын баяғыдан іске асыру керек еді әрине осыдан соң олар күшіктемейді соған қарай жануарларды ешкім де ойдамын қазір бұлар мемлекеттің қарамағында иттерді аулауға берілетін өтінімдер қалалық ветеринариялық станцияға түсет осылайша аулау бригадасы иттер жүрген жерге аттанат. қызметкерлер жануарларды ұстау үшін тұзаққа тамақ тастайды оларды аулау кезінде денсаулықтарына зиян келмейтінін айта кеткен жөн адамдардың қолына түскен соң олар микробтардан зарарсыздандырылады содан соң клиникаға жеткізіліп үш күн бойы ветеринардың бақылауында болады иттің жағдайы жақсы болса дереу ота жасалады налаживается контакт чтобы они... жануарлардың мінез құлқы әртүрлі біз бірнеше олармен байланыс орнатамыз иттер бізге тез үйреніп кетеді процедурадан кейін иттер ветеринарда біраз уақыт қалады егер жануар қоғамда әлеуметтенуге дайын болса онда ол бұрынғы мекеніне қайтарылады оксана юдинаның айтуынша егер де мінез құлқында агрессия болса ортаға бейімделу қиынға соғады сол себепті оны табиғи ортаға жіберуге болмайды қоғам үшін ит қауіп төндіруі мүмкін бірақ көп жағдайда отадан соң төрт аяқтылар қалыпты жағдайға түседі соңғы пациенттердің бірі дәргерлерге сенім артқан сыңайлы мұндағылар оған Хазяюшка деген ат берді ветеринарлық клиниканың аумағына үйреніп қазіргі таңда аймақты күзетет. они но... жануарлар бізге қорқынышпен түседі ал кетерде тіпте танымай қалуға болады міне Хазяюшка деген итіміз бізге әбден үйреніп кетті дидар қалқатайқызы николай шевелев бесінші арна